Қайырлы күн. Бүгін біз математика пәнінен 18-ші сабақты қарастырамыз. Миллионға дейінгі сандарды ауызша көбейту және бөлуді үйренетін боламыз. Бірінші есептің астына назар аударайық. Есептеудің қалай орындалғанын түсіндір дейді. Яғни 1234-ті 2-ге көбейту үшін 1234-ті разрядты қосылғыштардың қосындысы түрінде жазып аламыз. Одан кейін разряд бойынша көбейтуді орындаймыз. Енді 31211-ді 3-ге көбейту үшін 31211-ді разрядты қосылғыштардың қосындысы түрінде жазып аламыз. 30.000 қосу 1000, қосу 200, қосу 10, қосу 1. Сосын кейін барып разряд бойынша көбейтуді орындаймыз. Сонда 93633. Келесі бірінші есептің әсіне назар аударайық. Есептеудің қалай орындалғанын түсіндір. 2468-ді 2-ге бөлу үшін 2468-ді разрядты қосылғыштардың қосындысы түрінде жазып аламыз. Одан кейін разряд бойынша бөлуді орындап шығуымыз қажет. Келесі 93699-ды 3-ге бөлу үшін 93699-ды разрядты қосылғыштардың қосындысы түрінде жазып аламыз. 90.000 қосу 3000, қосу 600, қосу 90, қосу 9. Оны 3-ге бөлеміз. Ол үшін әрбір разряд бойынша бөлуді орындап шығуымыз қажет. Сонда 31233 шығады. Есімізге сақтап алайық. Бұл қасиеттер ауызша есептеуге көмектеседі. Көп таңбалы санды бір таңбалы санға көбейту немесе бөлу үшін оны разрядты қосылғыштардың қосындысы түрінде жазып алып, көбейтуді, бөлуді разряд бойынша орындау қажет. Келесі екінші есепке назар аударайық. Есептеп, дұрыстығын тексеріп шығамыз. Келесі үшінші тапсырмаға назар аударайық. Тиімді тәсілмен есептейміз. Келесі төртінші тапсырмаға назар аударайық. Тапсырманы орында. Арман достарының қандай құндылықтарды білетіндігін анықтау үшін олардың арасында сауалнама жүргізді. Өрнектерді амалдар бойынша жазып, мәнін тап. Сонда сен балалардың әрқайсысы қай сөзді айтқанын білесің. Яғни мейірімділік туралы құндылықты Ерлан біледі екен. Өмір құндылығын Болат біледі екен. Білім құндылығын Алия біледі екен. Достық туралы құндылықты Арман біледі екен. Адалдық туралы құндылықты Ерке біледі екен. Отбасы туралы құндылықты Айна біледі екен. Еңбек туралы құндылықты Серік біледі екен. Келесі бесінші есепке назар аударайық. Сұлбаны пайдаланып, үшінші тапсырмаға ұқсас өрнектер құрастыр. Келесі алтыншы есепке назар аударайық. Мәтіндерді оқы, олар есеп болатындай сұрақтар ойластыр. Қайырымдылық концертіне 21234 кәсіби және одан 2 есе артық кәсіби емес әртістер қатысты. Бұл мәтін есеп емес. Бұны есепке айландыру үшін сұрақ қоюымыз керек. Яғни кәсіби емес неше әртіс қатысты және барлығы неше әртіс қатысты деп сұрақ қойсақ болады. Алдымен есептің шартын құрып аламыз. Кәсіби әртістер 21234 екен. Кәсіби емес әртістер белгісіз. Кәсіби әртістерге қарағанда 2 есе көп екен. Алдымен кәсіби емес әртістерді тауып аламыз. Содан кейін барлық әртістерді табамыз. Ол үшін 21234-ті 2-ге көбейтіп, кәсіби емес әртістерді тауып аламыз. Яғни кәсіби емес әртістер 42468 екен. Енді барлығын табу үшін 21234-ке 42468-ді қосамыз. Сонда 63702. Яғни барлығы 63702 әртіс концертке қатысқан екен. Енді осы есептің әсіне назар аударайық. Қайырымдылық концертін өткізуден 966.399 теңге жиналды. Оның 3/1 бөлігі балалар ауруханасына, ал қалғаны балалар үйіне жіберілді. Бұл мәтінде әлі есеп емес. Есепке айландыру үшін бұл мәтінге сұрақ қоюымыз керек. Балалар үйіне қанша теңге өткізілді деп сұрақ қойсақ болады.
Алдымен есептің шартын көріп аламыз. Барлығы 966.399 теңге екен. Балалар ауруханасына өткізілген ақша белгісіз. Осы барлық ақшаның 1/3 бөлігі екен. Яғни бірінші балалар ауруханасына өткізілген ақшаны тауып аламыз, ал қалғаны балалар үйіне өткізілген ақша екен. Одан кейін балалар үйіне өткізілген ақшаны табамыз. Алдымен 966.399-ды 3-ке бөліп, балалар ауруханасына жіберілген ақшаны тауып аламыз. Яғни балалар ауруханасына 322.133 теңге жіберген екен. Енді 966.399-дан 322.133 теңгені аламыз. Сонда 644.266 болады. Яғни балалар үйіне 644.266 теңге жіберілген екен. Келесі 7-ші есепке назар аударайық. Теңдеулерді шеш. Алдымен қосымша есептеулерді есептеп алып, теңдеулерді шешеміз. Келесі 8-ші есепке назар аударайық. Өрнектердің мәнін тап. Бөлгішті өзгерткеннен бөліндінің мәні қалай өзгеретіндігі жөнінде қорытынды жаса. Келесі 10-ші есепке назар аударайық. Хабарландыруды қара. Мереке күні билеттің құны қанша болады? Жеңілдік бойынша 4 адамның демалысына қанша ақша жинау керек? Әдеттегі күнмен салыстырғанда қанша үнемделетінін анықта. Яғни, шектеу қойылмайтын билеттің бағасы 4242 теңге екен. Яғни, жеңілдік бойынша бағасын табу үшін осыны 2-ке бөлеміз. Яғни, барлық бағаны теңге бөлеміз. Сонда жеңілдік бойынша 2121 теңге екен. 2121 теңгені 4 адамға көбейтсек, 8484 теңге екен. Яғни 4 адамға жеңілдік бағасы 8484 теңге екен. Енді 4242 теңгені, әдеттегі бағаны 4 адамға көбейтсек, 16968 теңге екен. Яғни 16968-ден 8484 азайтсақ, 8484 болады. Яғни 8484 теңге үнемдеуге болады екен. Бұл шектеу қойылмайтын билеттің үнемдеген бағасы екен. Енді 1 сағатқа 1246 теңге екен. Жеңілдік бойынша бағасын табамыз. Ол үшін 1246-ны 2-ке бөлеміз. Сонда жеңілдікпен 623 теңге екен 1 сағатқа. Енді 4 адамды табу үшін 623-ті 4-ке көбейтеміз. Сонда 2492 теңге екен. Енді 4 адамға жұмсалған әдеттегі бағаны табу үшін 1246-ны 4-ке көбейтеміз. Сонда 4984 теңге екен. Әдеттегі баға. Енді осы 4984-тен 2492-ні азайтсақ, 2492 теңге екен. Яғни жеңілдікпен 2492 теңге үнемдеуге болады екен. Келесі 10-ші есепке назар аударайық. Есепті шығар. 3 данышпан қайсымыз ақылдырақпыз деп дауласты. Олардың дауын шешуге кездейсоқ өтіп бара жатқан жолаушы көмектесті. Ол, менде 3 қызыл, 2 ақ қалпақ, яғни 5 қалпақ бар екенін көріп тұрсыңдар. Енді көздеріңді жұмыңдар дейді. Олардың әрқайсысына қызыл қалпақтан кигізіп, ағын жасырып қалды. Енді көздеріңді ашыңдар. Басына қандай түстегі қалпақ киіп тұрғанын кім анықтаса, сол өзін ақылды деп есептеуіне болады дейді жолаушы. Данышпандар бір-біріне қарап ұзақ отырды. Әрең дегенде біреуі менің басымда қызыл қалпақ дейді. Ол оны қалай білді? Яғни бірінші данышпан білді. Егер менің басымда ақ қалпақ болса, онда екінші данышпанның көз алдында бір ақ және бір қызыл қалпақ болатын еді. Онда екінші данышпан өзінің басында қызыл қалпақ екенін білетін еді. Егер оның басында ақ қалпақ болса, онда үшінші данышпан 2 ақ қалпақты көріп, өзінің басында қызыл қалпақ екенін бірден айтатын еді. Үшінші данышпан үндемеді. Екінші данышпан білмеді. Онда менің басымда қызыл қалпақ деп ойлады. Келесі 10-ші есепке назар аударайық. Есепте көп таңбалы сандарды бір таңбалы санға көбейту және бөлуді есептейміз. Достар, бүгінгі сабағымыз ұнаса, каналға тіркеліп,
лайық басып пікір білдіріп кетуді ұмытпаңыздар. Сонда келесі сабақтың есептері жауаптарымен сіздерге көрініп тұратын болады.